нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту. Нақ осы бағдарлама аясында өткен жылы Шымкентте 3478 адам қайтарымсыз қаржы алды. Олар мемлекеттің қолдау арқасында кәсіп ашып, жерлестерін жұмыспен қамтыт. Шымкенттік Мүтәлхан Байырбеков мемлекет шарапатын сезініп отырғандардың бірі. Ол 505 мың тенге қаражат алып, домбыра жасау цехін ашты. Ата кәсіпке әрберген кейіпкеріміз туралы тілшіміз сөз саптасын. Мүтәлхан Байырбековтың жасы 28-де. Жігерлі жас өткен жылы жазда кәсіпкерлік курсынан өтіп, бизнес жоспарын қорғап шықты. Сөйтіп мемлекеттен 500 мың тенге қайтарымсыз қаржы алып, домбыра жасау цехін ашты. Қазір Мүтәлхан өзі сынды екі азаматты жұмыспен қамтып отыр. Балтыр 42 айында атамекен кәсіпкерлік орталығының қолдауымен жас кәсіпкерлік бағдарламасын оқыдық. Онда 505 мың теңге мемлекеттік грант жеңіп алдық, оған өзіміз қосымша оборудование сатып алдық. Сонымен қазір жұмысымыз біраз алға басты. Бұл цехта үш жұмыс жаңағыдай жұмыс істейміз, үш адам болып. Тапсырыстарымыз бар. Шымкент қаласынан, Түркістан облысынан бар. Домбыра жасау еркеннің ермегі емес, аса ұқыптылық пен жоғары талғамды талап етеді. Ұлттық аспаптың ең қиыны оның шанағын құрастыру. Бұл істі цех шебері Мәдіхан Тәжиев өз қолына алған. Ағаш ұстасы жастайынан өнерге құштар болып өсіпті. Домбыраның құлағында ойнайды. Жақын маңнан цех ашылды дегенде естігенде Мәдіханның қуанышы қойнына сыймапты. Мен бұрын домбыраны шертуді оқығам. Енді осын жасауды үйренсем ба деп ниетпенен келдім осы. Қазір енді оннан мен маған қиыны мына мойынның мына жерін жалпыман жинау ғой. Мына жерін шауып кетіру керек жаңа пышақтармен. Одан мына бір біріне сәйкестендіріп жинау керек те. Ол жонылады мына жерде. Құрал жабдықтарды өз ақшама сатып алсам қиынға соғар еді. Шығынға батамын, мемлекет қаржы берді, оқытты. Бұл мүмкіндікті неге пайдаланбасқа дейді кейіпкеріміз. Мемлекеттен алған қаражатына шетелден ағаш кесетін аппарат сатып алды. Бұйыртса шағын цехын кеңейтпек ниетте. Мынау қолында тұрған домбыра, ол 75% дайын өнім. Қазір бұдан кейінгі бұның селінетін тірлігі шайтан тиек деп аталады. Жоғарғы тиегі қағылады, ортасындағы реді қағылады. Материалы жаңғақ өнімінен бағасы 20 мың теңгенің төңірегі ғой. Мемлекеттік грант көп балалы отбасыларға, мүмкіндігі шектеулі жандарға және 29 жасқа толмаған жастарға беріледі. Мамандардың айтуынша өз алдына кәсіп ашамын деушілердің қатары жыл санап артып келеді. 3478 азамат оқудан өтіп, комиссияның оң қорытындысын алып, ол азаматтардың арнайы есепшоттарына тиісті жаңа 505 мың теңгеден қаражат аударылған. Қазіргі жоспар бойынша мемлекеттік грант жалғасын табады 2020 жылы. Қазір нақты осынша адам қатысады деп жоспар әлі құрған жоқпыз. Дегенмен былтырғы жоспарға сәйкес жұмыс жүргізеді деген ойдамыз. Грантқа ие болуға ниеттілер әуелі жұмыспен қамту орталығына жұмыссыз ретінде тіркелуі тиіс. Ал бұл халықты тығырықтан шығарудың тиімді тәсілі. Гүлсанат Қалымырзақызы, Абай Құралбаев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.